Түнде Астанада жаңбыр, қар, жел, тағы бұршақ. Былайша айтқанда ақпан топпан болды. Азында шықсақ машинамыз қатып қалған. Әрен дегенде жібітіп, оянып, әдеттегідей воскресенье волейбол. Қандай машина дейтінін көрсетейін бе? Міне, Land Cruiser Prado. Land Cruiser Prado. Hyundai Santa Fe, 20-шы жылғы. Аға келе жатқан Теке. Mercedes. Lexus. BMW X6. Қазына өтіп кетсін, көрсетіп жүр. BMW X6. Ана екі Камри. Крузак. Қалған енді майда шүде ғой, короче. Джамекон түлектер осындай машина айдайды ғой, бәрі волейболға келеді. Perfect. Пицца алып келді. О, ыстық. Рахмет. Сау болыңыз. Апош. Пицца. Ыстық. Пицца жемеген қанша болды? Жаңа жылда деген бе? Соңғы рет жаңа жылда дедің бе? A few moments later. Чорбалы да бош. Тойып тұрмын сөйлеуге шығар. Апам, нетворк деген екен білесің бе? Білмеймін. Нетворкинг. Білмеймін. Естігем бірақ не екенін білмеймін. Білгің келе ма? Иә. Жаңа нәрсені білгің келе жетсін. Онда саған айтып берейін. Сіз осы роликті дүйсенбі күні көріп отырсыз ғой, сондықтан да жаңа жұмыс аптасына сіздерге кәсіби бір-екі кеңес беріп жіберейік. Неге біз жексенбі сайын жігіттермен бәріміз волейболға барамыз? Өйткені волейболда біз жаңа таныс табамыз, яғни спорттан басқа біз тағы таныс табамыз. Сол таныстарды табу, солармен байланыста болу және сол байланысты керекті кезде дұрыс пайдалануды біз нетворкинг дейміз. Нетворкинг дегеніміз осы, достар. Осы нетворкингті дамытудың 5 жолын айтып кетейік. Біріншісі, біз секілді волейбол, немесе басқа кәсіби, немесе кәсіби емес іс шараларға көп қатысу. Байқасаңыздар, біздің волейболда көп жігіттер келеді, солармен біз танысамыз. Волейболдан кейін бейресми біз барып бір жерде шай ішеміз, сол жерде тағы да басқа әңгімелерді айтып, мүмкін бір-бірімізге бір пайдалы бола алатын мәлімет бере аламыз. Біз танысамыз айтпақшы, ол жерде шай ішкен кезде алқымыз солады. Кім қай жерде жұмыс істейді, қандай оқу орнын бітірді деген секілді, ол жайдан жай емес, бір-бірімізді жақсылап танып отыру үшін ертеңгі мүмкін пайдалы болып қаламыз. Екінші қағидамыз сол байланысты үзбеу. Яғни, мысалға қазір бәрімізде WhatsApp чат бар. Сол WhatsApp чатты оқып отыру кем дегенде, одан жақсысы белсенді болып сол жерде жазу, сұрақтарға жауап беру. Болмаса туған күн болса туған күнмен құттықтау. Жалпы айтқан кезде жаңадан құрған және бұрынғы байланыстарыңызды үзбеуге тырысыңыз. Үшіншісі, өміріңізді жоспарлай бастаңыз. Бұның нетворкингқа тікелей қатысы бар. Өйткені, мысалы, келер 3-5 немесе 6-7 жылға жоспарыңыз бір мақсатыңыз болса, сол мақсатқа байланысты сіз өзіңіздің нетворкингіңізді кеңейте бастайсыз. Мысалға журналист болғыңыз келсе, журналистердің арасына көбірек іс-шараға барып тұруға тырысасыз. Төртінші қағиданы мен мынау кітаппен байланыстырамын. Бұл кітаптың аты «Дос табу және адамдарға ықпал ету өнері» Дейл Карнеги, қазақша бестселлер, мазмұндама шығарған. Төртінші қағида адамдармен тіл табысу өнерін дамытыңыз.
ол оңай нәрсе емес. Бұл тіпті өзіңіздің жеке өміріңізде де пайдалы болуы мүмкін. Әрбір адаммен оның характерін, оның бір ойын оқи жатып, оған қандай қарым-қатынас құруға болатынын біле алсаңыз, сізден асқан адам болмайды, сондықтан да адамдармен тіл табысу өнерін дамытыңыз. Бесінші, әрі қорытынды қағида. Нетворкинг құрған кезде ең басты қағиданы айтып кетейін сізге. Бір жақты қарым-қатынас деген ешқашан жұмыс істемейді. Сіз де пайдалы болуға тырысыңыз. Яғни өз-өзіңізді жақсылап дамытыңыз. Мысалы, делік бір проект бастағыңыз келеді. Біз секілді YouTube. Сонымен YouTube түсіретін адамдармен танысқыңыз келеді. Бірақ оның алдында өзіңіз кішкене болсын зерттеу жасаңыз. Бір немесе екі видео түсіріңіз, көріңіз, салыңыз. Яғни бір-екі қадамды өзіңіз жасап көріңіз. Сосын барып, YouTube түсіріп жүрген адамдармен келіп, осындай бір екі қадам жасап едім, ары қарай қандай шаралар жасай аламын деген секілді нетворкіңізді сөйтіп кеңейтуге болады. Сонымен бүгінге осы, алпамыз нетворк деген екен түсіндің бе? Қолданасың ба өмірінде? Қолданып жүрсің бе? Қолданып жүр екен ғой. Қолданып жүр екен ғой, ясың. Осы 5 қағиданы қолдансаңыз, және достар, сіздер де осы 5 қағиданы қолдансаңыз, айналаңыздағы связіңіз орысша, таныстарыңыз көп болады, яғни нетворкіңіз дамиды. Сіздерге пайдалы болды деп сенемін. Сіздермен болған Дәурен Досхан YouTube каналы. Баршаңызды құшақтадық. Сау болыңыздар.